Бөдене. Өткен заманда түлкі мен бөдене екеуі айырылмас дос болыпты. Екі дос талай жерді шарлапты, талай қызық көріпті. Күндердің бір күні: «Досым, мені күлдірші», – депті түлкі. «Жарайды, күлдірейін. Сен менің артымнан ер де отыр, мен ұшам да отырам», – депті бөдене. Сонымен бөдене ұшыпты да отырыпты, түлкі соңынан жүре отырыпты. Бір жерге келсе, бір кемпір сиыр сауып отыр екен. Шалы бұзауды ұстап тұр екен. Бөдене ұшып барып, сиыр сауып отырған кемпірдің басына қона кетіпті. Түлкі анадай жерде тығылып қарап тұрыпты. Бөденені көре сала: «Кемпір, кемпір, қозғалма, мен мына бөденені бір соғып алайын», – депті шал. «Жарайды, бірақ қатты соқпа», – депті кемпір. Шал жерде жатқан күректі алып салып қалғанда, бөдене ұшып жөнеліпті. Күрек кемпірдің басына тиіп, кемпір құлапты. Шелектегі сүті төгіліп қапты. Түлкі ішек-сілесі қатып күліпті. «Досым, күлдің бе?» – депті бөдене. «Күлдім, досым, күлдім. Разымын, досым, разымын», – депті түлкі. Күндерде бір күні түлкі: «Ал, досым, енді мені мықтап тұрып қорқытшы», – депті. «Қатты қорқытайын ба, ашуланбайсың ба?» депті, деп сұрапты бөдене. «Жоқ, ашуланбаймын, қатты қорқыт», – депті түлкі. «Жарайды, қорқытайын, бірақ сен көзіңді тас қылып жұм. Мен сенің төбеңе қонып, екі қанатыммен көзіңді жабамын. Содан кейін сен жүр де отыр. Оңға десем оңға, солға десем солға жүр. Қашан мен төбеңнен ұшып, көзіңді аш дегенше ашпа», – депті бөдене. Сонымен бөдене түлкінің төбесіне қонып, екі қанатымен көзін жауыпты. Түлкі көзін тас қылып жұмып, бөдененің жүр деген бағытына жүріпті де отырыпты. Осылай жүріп келеді, жүріп келеді. Бір кездері бөдене: «Аш көзіңді», – деп ұша жөнеліпті. Түлкі көзін ашып жіберсе, тазы еткен бір топ аңшыға таяп қалған екен. Аңшылар қып-қызыл түлкіні көре сала қиқулап қуып беріпті. Түлкі қашып беріпті. Әрі-бері қашқан соң, түлкінің алдынан қалың орман кез болыпты. Түлкі жалт беріп орманға келіп, аңшылардан әзер құтылыпты. Бір кезде бөдене келіп: «Қалай, досым, қорықтың ба?» – деп сұрапты. «Қорқытқанда осылай қорқыт деп пе едім?» – деп түлкі бөденені бас салып жемек болыпты. Бөдене түлкінің аузында тұрып: «Досым, ұзақ жыл дос болып ойнап күлдік, талай қызық көрдік. Қазір мені жегелі тұрсың. Қайтем, жесең же. Сауып отырған Бірақ кемпірдің осы басына күнге қона дейін кетіпті. аты Түлкі жөнімізді анадай сұрап жерде тығылып біліскен қарап емеспіз. тұрыпты. Жесең де Бөденені көре атымды сала: айтып «Кемпір, жесейші. кемпір, қозғалма. Ақырғы тілегім Мен болсын», – мына- депті. Ақырғы тілегім «Ал болсын», – айта депті. ғой, атың «Ал кім айта еді?» ғой, депті атың кім түлкі. еді?» депті «Атым түлкі. Маңғыт», – «Атым депті Маңғыт», бөдене. депті бөдене. «Маңғыт дей «Маңғыт бергенде, дей бергенде, аузыңа аузыңа саңғыт», – деп саңғыт бөдене деп ұша бөдене ұша жөнеліпті. жөнеліпті. Осыдан былай түлкі мен бөдене достықтан айырылысыпты.